Ордабасы ауданына жасаған сапары барысында өңір басшысы халықпен кездесті. Жиында мектеп ғимаратын жөндеу, жер дауы, инфрақұрылым, ағын су, баспанамен қамту және өзге де мәселелер қозғалды. Дархан Сатывалды аудан әкімімен бірқатар сала басшыларына тапсырма беріп, міндеттер жүктеді. Ауданда шағын және орта бизнес субъектілерінің саны соңғы 3 жылда 32%-ға өсіп 15 мыңға жуықтаған. Нәтижесінде өндірген өнім көлемі 161 миллиард теңгені құрап, 2022 жылмен салыстырғанда 61 миллиард теңгеге, яғни 60%-ға өскен. Өнеркәсіп өнімінің көлемі 33 миллиард теңгеден асып, жоспар 1-де 4 миллиард теңгеге артығымен орындалған. Негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 39 миллиард теңгеден асып, жоспар 2-де 3 миллиард теңгеге артығымен орындалып отыр. Кездесуден кейін аймақ басшысы жеке қабылдау өткізіп, тұрғындар өтініштерімен ұсыныстарын тыңдады. Көтерілген әрбір мәселе назарға алынып, тиісті жұмыстар жүргізілетін болады. Жаңа экономикалық үлгіге өту бойынша тапсырмалар беріп отыр. Бірінші кезекте ол инвестиция тарту, жаңа жұмыс орны ашу және де жаңа кәсіпорындар ашу. Одан бөлек ауыл шаруашында су үнемдеу технологиясын енгізу, ауыл шаруашылығын ары қарай әртараптандыру.